Тоғыз майалының жәт тексі Россиядағы шеңіз диктанты шөрім 6-ші жылы іртірілді. Хакасиянды 4-ші хатте араласты. Пүл республиканың ғорыт аймақтарында прай 100 шебіргі ашық тоғынған. Оларының пірсі Хакас ғаны университетінде азылған. Мұнда үйінінде аймақ басқа факультеттердегі студенттер, үгірічілер, база ученайлар араласқанар. Прай шебіргі біз задания берілген. Оларының 15-інде ортан андарығыны танықтып саларға керек болған. Аның басқасында қысқан андарығыны базарға. Елбі қадыша ағаша арылған сұрғыларға қозы, үдік сағымға шүштосқа телшеткен заданиялар болғанар. Шылсай олар алызы подыршалар. Пүлде прайзына ортан андар базарға ойыла болбан. Мағы пүле керек, кем қадыр, бастанды бұжа, командуш хады фронты чалысхан анын прай магыт белекерек бу хады айларда ай махпас операция мында булган косын шевчиск операция хады анда январь февраль да але февраль март тебе хартвард шылды аны керек пасты тудыра анын пасхы текстер да булган рия кибелистер анда тюрт поэт кирпель был кемнин бу кемнин поэт ну кем пасхан бу кибелистер Шеңіз диктантына салтары пүл июнь айда үнетін сайты сығарыл барыр. Маслама пілісті кізе шөрімнің шеңіз сезіне әкімі шебіргі 5 жылды 9 майды Москвадағы шеңіз парадында аралы зырға ұндай перілер. Ишканшыларда біздің республикада диктанты ең жақсы пазы басқан кізілер табылбан. Антонина Тамачакова, Антон Новожилов, Хабарларға.